ал еліміздің шығысында екі балдық жер сілкінісі тіркелді бірақ өскемен тұрғындары оны айтарлықтай сезіне қоймат дейді мамандар эвакуациялық шаралар болған жоқ зілзала ошағы рейдерден 83 шақырым жерде ресей федерациясының аумағы айта кетелік аймақта 127 сейсмо қауіпті елдімекен елді мекен бар кейінгі 10 жылда шығыс қазақстан облысында екіден 6 балға дейінгі аралықта 22 жер сілкінісі болған